Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Рико KZ теге. Және бізде видео басылмай, әдеттегідей бізде конкурс теге. Бізде бұл конкурс, барлықтарың білесіңдер, каждый видео конкурс. Бізде каждый видео конкурста 100 алмас тігіледі. Ал біздің алдыңғы видеомыздағы жеңімпаз, міне, осы бала. Экранда көріп тұрсыңдар, айдин тастап кетті, өте керемет комментарий қалдырып кеткен. Осылай, осы бала секілді барлық сендердің жеңіп алғыларың келе ме? Дәл осылай керемет комментарий жазып, өз айдилерін қалдырып кетсеңдер болды. Және де осы видеомызға лайк басып, каналымызға тіркеліңдер. Все, сендерде 100 кристалл ұтып алуға шанстар өте көп болады. Шансты өте көбейту үшін міндетті түрде көбірек комментарий жазып кетіңдер. Жеге үш төрт аккаунтпен кіріп жазсаңдар да болады. Біреу ұтпаса, үшінші, екінші, үшінші аккаунттарың ұтып қалуы мүмкін. Так что үш төрт аккаунтпен болсын, не болса, көп комментарий толтырып жазып кетеміз. Сол кезде көбірек ұтуға шанстарың көп болады. Деге, бүгінгі біздің видеомыз өте керемет обзор аккаунт. Жеге, бұл аккаунтқа өте көп ақша салынды. Көп ақша салынған енді, ДТФ көп ақша салынған. Кім біледі, қазір бағасын берсін, соны комментарий жазып кетсін. Соңына дейін көріп, қанша салынғанын, например, нақты айтқан балаларға, білмеймін енді, призіміз бар десек те болады. Нақты кім қанша екенін айтып кетсе, сол көріп жатармыз ценасын, қанша салынғанын. Бұл бәрі есептеулі, бұл аккаунтқа өте көп ақша салынған. Ал бірінші біз обзор аккаунты бастамай жетіп, профиліне кіріп кетейік. Бізде профилі бұл өте керемет аккаунтта. Былай ашып қаламыз. Так, бізде мына бомба пропуск дейді. Одан кейін мысырдаған дракон пропуск алынбаған, потом пантера алынбаған, мына шайтан, анау аю үшін. Дальше әрі қарап пропусктар. Так, бұл болады 8 пропуск алып алынған. Бұл болады өткен бізде Мико Вест арнасы. Мико Весттің арнасы астыда, міндетті түрде кіріп, подписаться етіліп, колокольчик басып, өте керемет хайлайт видео, топовый видеоларына лайк қойып кетіңдер. Осындай маған аккаунтын беріп, обзор түсіріп жатырмын. Егер де жеке дәл осындай аккаунтта обзор түсірген қалсаңдар, міндетті түрде астыға жазып кетіңдер: «Иә, түсір дальше, бізге ұнайды» дегендей қылып. Егер де сендер ұнатып жатсаңдар, мен Брони Ютубтың аккаунтына да обзор түсіретін боламын. Сондықтан астыға міндетті түрде жазып кетіңдер барлығын. Так, бұл жерде, міне, 8 пропуск алынған. Ал профилына кірейік. Так, профилді, міне, игра на рейтингте ОС Солода 2 де 11, өте жақсы. Каждый катка екі адамнан көп өлтіреді деген сөз. 2 де 44, жоқ, 1 де 44. Бұл бір жарым үшін өте көп. Бұл да бір к үшін, бір каткеде бір жарым адам өлтіріп кеткен. Мынада да сондай, 1 де 45. Ал лайкі 2121 лайк, левел 60, Game City гильдиясы. Game City гильдиясына деген набор болып жатыр. Алмаздан ОС бір жарымнан жоғары болу керек. Кіретін болсаңдар, барлық шарттар описаниеде, описание көрсіңдер. Ал все, біз профилін көрдік. Ал енді персонаждарға келетін болсақ, бізде бұл Мико Сте қанша персонаж бар, көрейік. Так, Чина, Анджи 24, Хаято, Рафаэль, Джозеф дейді, Лаура бар, Вулконг бар, Моко, Антонио, Каролина, Мигель, София, Тимур, Максим, Лиза, Келли, Оливия, Эндрю, Форд, Ева дейді. Адам бар және Алок, Никита. Никитаны ақшаға алмапты мен. Ол перезаряд кезінде осы пайдасы жоқ Никитаның. Алокты жақында алам деп жатқан. Сонда бүкіл персонаж бар десек те болады, бүкіл персонаж бар. Тек мына Никитаны сатып алсам болады, дәл қазір өзім сатып алсам болады. Бірақ мен пайдасы жоқ персонажды алмай ақ қоя салайық. Не істейміз бұл Никитаны? Міне, мыналарды алғашқы кезінде, ойнаған кезінде алынған. Мыналардың бәрі қазір мүлде қолданылмайды. Форд, Эндрю, Оливия дейтіндер ең алғашқы кезде алынған. Ал енді, так, скалатына кеттік, скалатын көрейік. Скалат, скалат, скалат. Бұл жерде бізде скалат көреміз. Так, мынандай киім бәрі, мынау вообще цел набор. Так, былай, міне, бұл пропуск, мынау тоже пропуск, походу, иә, пропуск. Мынау мынандай киім, бұл комплект. Мынау рокердің, қыздың киімі, комплекті бар. Мынау душа чемпион, бір, екі, үш бойға жинап қанша өседі. Мынау өте керемет инкубатор. Менің осы баланікі бар, өте керемет. Мына қызынікі де. Так, мынау да сондай. Ух ты, мен басына жұмыртқа, прикинь, деген. Мынау қашан бар? Мен білмейді екенмін, бұл не өзі, кім біледі? Білетін нәрсе жазып кетіңдерші. Мен бірінші көріп отырмын. Не бе? Так, мынау тортик жинайтын, анау торт жинайтын, мынау мынау торт жинайтын. Басқа торт киіп ойнады. Мына сол торттан жинаған. Мен осы всегда өйстіп тұрса, өте әдемі. Мынау қазір мынау Лафаеста емес па? Мынау тоже джекпот бұл. Мынау джекпоттан алынған, мынандай бар. Мынау әдемі, маған осы бас киім ұнайды. Так, мынандай бар, мынандай, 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 мынандай. Мына мә, беті быт қалды. Мынау пропуск. Мастерге жетіпті, мастердің бас киімі тұр. Мынау тоже пропуск, походу. Так, бұл да пропуск. Мынау тоже пропуск. Ну, нормально, бәрі пропуск қойғанбыз. Так, мынау да пропуск. Мә, не деген көп пропуск та мынау. Вот, класс. Ойлап айтамын, мына қараңдар, мына құты бар мындай. Очки тағып аламыз, мә, сен көзіне. Е, жылап жатыр, Лаура жылап жатыр деймін. Мындай болмас тұрады, мынандай бар, мынандай бар, мұрны түсіп кетті. Басы юбка деп өле. Қоян басып қалды. Не деген да бұл? Бас киімге жетеді ғой. Е, мынау ананікі болмайды. Так, мәссаған. Мынаны тағып алайық көзіне. Әдемі тұрады екен просто. Жаңа көрдік бұларды, біз көрмегендерін киіп көрейік. Ну, ну, нормально. Мынаны кимедік біз. Бұның астығы бар екен, сондықтан. Бұны кидік, мынау. Бәрін набормен алып тастаған, ей, жай қойсайшы, жүгірсе. Мен мынау қандай киім? Көрмеппін, так, мынау. Мынандай, мынандай. Мынау бар екен, мынау жаңа киіп жүрген үстімізде. Ух ты. Ух ты. Ух ты деймін. Так, ну нормально. О, бірінші сезон мастер, бір сезон мастер болыпты. Так, тағы бір сезон, екі сезон мастер. Үш сезон мастер, төрт сезон мастер. Төрт сезон қатары мастер болып жатыр. Осы сезонда мастерге жетіп қойды. Уже бесінші сезон подряд на мастер болып келе жатыр бұл бала. Өте керемет, керемет, керемет просто. Мен ана юбкасы бар. Е, мына юбкалар. Так, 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 мына юбканы жаңа кимедік біз. Үй, мынандай. Бұны қозғап қояйық. Бет болар. Так, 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 так. Мынау қандай киім? Мынау, мынау. Хи, мынау бір. Хи, хи, хи. Мынаны киіп алсақ. Мә, наборлар бар ма, не? Прикинь, ашылмаған набор. Мынандай мужской, мынау, так, мынандай набор бар. Мынандай набор бар. Мынандай, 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 мынандай. Мә, саған не деген көп набор мынау. Қап қап. Ал енді мужской одеждалар көрейікші, мужской. Бізге мужской Вуконг қайда? Вуконг алайық. Осы Вуконг жүретін неге? Вуконг өзіне ұнай ма? Қап қарап кетсеші. Да, ну. Жеге, енді былай былай көрсетеміз, енді қап қарап кетті. Ашып кетіп отыр. Осылай лагать ететін шығарып соңғы кезде. Дәл осы көрсене көре алатын шығарсыңдар деген, кешіресіңдер. Видеомызда чересчур ұзақ кетпес үшін дәл осылай көрсете салайын. Міне, так, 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 технический куртка бар екен. Өте керемет технический куртка. Өте мен өзім ұнатып жүрген курткам. Алуым керек еді соны да мен өз аккаунтыма. Мә, не деген көп майкалар мынау. Не істейсің, оның бәрін кимейсің ғой бір өзге бес. Обмен шықпады жеге, обмен шыққанда, мә, саған обменге ойнатып жіберетін едім. Біраз киімді өзім кимейтін. Так, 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 питомец көре кетейік. Питомецте бізде панда бар, панданың атын мә, бір түрлі ұқсатты. Чиночка, мә, саған котенок аты сол ой тұр. Керек емес, так, коллекция жеге. Ең керемет. Так, жеге, міне, фондарға да келдік. Міне, фондар. Дәл осындай фондар бар екен. Так, мына жерде мастер фон, 8 сезон мастер. Так, 9 сезон тоже мастер. 10-сезон мастер, 11-сезон мастер. Қазір 12-сезон болып жатыр ма? Жеге, нешінші сезон қазір? 12-сезон тоже мастер болыпты. Мықты, мықты, кәдімгідей өте керемет ойнайтын көрініп тұр. Өзінің өзі екі көрсетіп тұрғаннан кейін мастер жоққа шығара алмаймыз. Мына қараңдар, рюкзактар, өте керемет рюкзактары бар екен. Так, маған өте керемет дейтін, өте классный рюкзактар. Осы кролик бар, өте керемет рюкзак, міне. Кейін, міне, мына рюкзак бар, мынандай, мынандай өте керемет рюкзак. Мына рюкзак та бар, міне, мына рюкзак та өте керемет рюкзактардың бірі. Мынау да вау дейсің, өте керемет рюкзак, міне, өте керемет дейтін рюкзактар. Және, міне, мынандай рюкзак өте керемет. Ал енді лутбокстарына келейік. Лутбокстарда мынандай, так, нормально лутбокстар екен. Өзінде мынандай тұр екен. Ну, ауыстырмай ақ қойсақ, нормально. Парашют, пропуск тұр екен, ну, нормально. Доскалар, мәссаған, не деген көп доска! Бәрінен енді халявалар бар, жанат зат, анау мынау дейтіндер. Оружие МК екі скин, екеуі де пчел, екеуінде де жоқ екен. АВМ тоже пчел. Так, спас нерде, дробаш екі скин бар екен. Мә, ана скин әдемі екен. Глаз смерть тауып двойной скорость. АК дракон үш күнге қалыпты. Так, мынандай АК темный планы, в общем, мынандай біреу бар екен насырда. АК глаз смерти қазір. Так, UMP, мынандай скарлердің скин жоқ. Мынау құр пчел, мынау да гроза, двойная скорострельность, топ игрок, двойной урон. 9 күнге қалыпты. Сковородка бүйтеді, мынандай, мынандай өте көп екен. Так, вау, өте керемет арбалетке скин, фамусның мынандай скин бар екен. Скорость двойной перезарядки дейді. Мә, перезарядка дым қажет жоқ қой. Мынандай катанасы бар екен, өте керемет. Транспорт жоқ, эмоция бар. Біреу эмоция, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 эмоциясы бар екен деген, өте керемет. 16 эмоция, өте керемет, өте керемет те аккаунт екен, жиги. Бүгінгі біздің обзор ұнаған болса, жиги, міне, бүгін осындай обзор болды. Осы обзор ұнаған болса, әлі видеомызға лайк басып көріп жатқан боламыз, міндетті түрде лайк басып қояйық, жиги. Және де конкурсымызға қатысуды ұмытпаймыз. Каналымызға подписчик жасап, жанынан шыққан колокольчикті міндетті түрде басып, все дейтін жерге қойып қойдыңдар. Және де сендер біздің конкурс, турнир және де осындай кереметтей топ контенттен құр қалмайсыңдар. Ең бірінші болып көретіндер сендер боласыңдар. Так что колокольчик міндетті түрде басуды ұмытпаймыз, жиги. Ал все, жиги, сендермен болған Рико KZ. Бүгінгі біздің обзорымыз дәл осылай болды. Ал келесі кездескенше барлықтарыңа сау амандықта.